Тозығы жеткен шатыр, шірген құбыр, құзданған қабырғалар мен жертөледегі сыз. Бұл Тараз қаласындағы 10 шақты көпқабатты үйдің бүгінгі жай-күйі. Олардың барлығы осыдан 3 жыл бұрын тұрғын үйлерді жаңғырту бағдарламасын пилоттық жоба ретінде жүзеге асыру барысында жөндеуден өткен баспаналар. Қыруар қаржы шығарып, кем кетігін бүтіндегісі келген тұрғындар бұған қалайша тап болды. Мәселенің мәнісін тілшіміз зерттеп көрді. Бүтіндедік деп бөлдірді, жаңарттық дегені көз алдау болып шықты. Пернекүл Таутаева осында өкінішпе күн кешіп жатыр. Өйткені пәтеріне қыста жөндеп жылу келмейді. Ал жертөледен өткен сызан қабырғалары құзданып тұр. Ремонттан кейін осындай жағдай болды. Ремонтқа дейін үй ыстық болатын. Форчканы ашып қойып, жеңіл киіммен жүретінбіз. Қазір қалың киініп отырамыз оран үйде. Ал осы баспанамен көрші тұрған мына тұрғын үйдің жағдайы тіптен адам шошырлық. Осыдан 3 жыл бұрын күрделі жөндеу жасалып, әрленіп әктеліп деп айтудың өзі қиын. Қабырғаларының сылағы кетіліп, астынан кірпіштері көрініп тұр. Ал ағаштары қирап, топсаға әрең іліккен мына есікті кіреберістегі ашып жабудың өзі мұң. Жаңғыртудан кейін жадау күй кешіп отырған әсіресе жоғары қабаттағылар жаңбыр жауды дегенше төбеден сорғалап су ағады. Жаңалаған шатырдың сәні демесең, қалқа болар қауқары жоқ. Не ыстық су қолданбаймыз, не отопление жөнді қолданбаймыз. Даже мұздай судың трубаларын көріп шықсаңыздар, әр жерден ағып тұрды. Скоро бізде мұздай су да болмайды. Осы жұмыстарды атқарған белгілі компанияда шырпыр. Міндетімізді адал орындадық. Тіптен жобада көрсетілмесе де, кейбір ескірген дүниелерді өз қалтамыздан жаңартып бердік дейді олар. Біз өзіміздің тіліміз 100% асырға жасалды. Бәрінің қолы бар. Жаңа кірбошка емес, бар та қойылды, тапсырылды сөйтіп. Енді ол қалай айтсам, тапсырмайсыз ғой. Сөйтсек гәп басқада екен. Кейінгі кездері қайсы бір істі науқандық деп қарайтын әдет таптық. Бұл жерде де тап сондай шикілік. Оны биліктегілер де мойындап отыр. Олардың айтуынша, істелетін жұмыстың көлемі нақтыланбай жатып, құрылысқа білек сыбанып кірісуге тура келген. Ошибка бұл жерде, честно. Солардың кінәлары. Өйткені 2011 жылы бұл бағдарлама пилоттық болғаннан кейін асығыс жасап, ешкім нақты бұны түсінбей, қаржыны игеру мақсатында тез-тез жасалған болатын. Мұны көз көріп құлақ естігенімен тұрғындар бүлінген үйдің өтеуін кімнен сұрарын білмейді ал. Шала пұла болса да іс бітті, жоғарыға жалаң есеп берілді. Енді осындай бейберекетсіздіктен кейін пәтер иелерінің сотқа жүгінуден басқа амалы болмай тұр. Ғани Қалмұханов, Елдар Байділлә, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.